Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы – уақыт, уақыттың өлшем бірліктері. Бүгінгі сабақта шамалардың мәнін салыстыруды және олармен амалдар орындауды үйренесіңдер. Балалар, бірінші тапсырмаға назар аударайық. Балалар, жыл мезгілдерін атайықшы. Қыс, көктем, жаз, күз. Балалар, әр жыл мезгілінде неше ай бар? Қыс айлары. Желтоқсан, қаңтар, ақпан. Көктем айлары. Наурыз, сәуір, мамыр. Жаз айлары. Маусым, шілде, тамыз. Күз айлары. Қыркүйек, қазан, қараша. Балалар, әр айда неше күн бар екен анықтайықшы? Әр айда 30 немесе 31 күн бар екен. Ал ақпан айында 28 не 29 күн бар. Ал бір жылда 12 ай бар екен. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, 90 күн түспесін жасап көрейік. Ол үшін бізге білім қажет. Бір айда неше күн бар? Бір аптада неше күн бар? Ағымдағы ай аптаның қай күнінен басталады? Міне, балалар, осы сұраққа жауап іздеп көрейік. 90 айында 31 күн бар. Бір аптада 7 күн бар. Енді ретімен атап көрейік. Дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. 90 айы аптаның сейсенбі күнінен басталады. Балалар, қалай ойлайсыңдар, неге күй күндер қызылмен белгіленген? Ия, балалар, демалыс және мереке күндерін күнтізбеде қызылмен белгілейді. Бірінші желтоқсан қандай мереке күні деп ойлайсыңдар? Бірінші желтоқсан тұңғыш президент күні. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. 16-шы желтоқсан қандай мереке екендігін білесіңдер ме? 16-шы желтоқсан Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күні. Жарайсыңдар, балалар, уақыттың өлшем бірліктерін есімізге түсіріп көрейік. Секунд, минут, сағат, күн, апта, ай, жыл, ғасыр. Бір минутта 60 секунд бар. Балалар, уақыттың ең кіші өлшем бірлігі секунд. Бір сағатта 60 минут бар. Бір күнде, яғни тәулікте 24 сағат бар. Бір аптада 7 күн бар екен. Бір ай 31 күн немесе 28 29 күн ақпан айында. Бір жылда 12 ай бар. Бір ғасырда 100 жыл бар. Балалар, уақыттың ең үлкен өлшем бірлігі ғасыр. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Өлшем бірліктерді өрнектеңдер. Бір сағат 7 минутта қанша минут бар екенін тауып алайық. Сағатты минутқа айналдырып аламыз. Бір сағатта 60 минут бар екенін білеміз. 60 минутты 7 минутқа қосқанда 67 минут болады. Балалар, осы үлгіде көрсетілген өлшем бірліктерін өрнектеңдер. Ендеше өзімізді тексеріп көрейік. 1 сағат 7 минутта 67 минут бар. 1 сағат 15 минутта 75 минут бар. 3 аптада 21 күн бар. 1 жылда 12 ай бар. 1 апта 2 күнде 9 күн бар. Бір жыл 3 айда 15 ай бар. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Есепті шығарыңдар. Кешкі сауын сағат 17:00-де басталады. Жолға сауыншының 30 минут уақыты кетеді. Сауыншы сауын басталғанға дейін 15 минут ерте келу үшін үйден сағат нешеде шығу керек? Ойланайықшы, балалар. Олай болса, бұл есепті сағаттың көмегімен орындап көрейік. Сағаттың ең үлкен тілі минутты, кіші тілі сағатты, ал қызыл тілі секундты көрсетеді. Әр цифрдің арасы 5 минут. Мұнда сағат тілі 17-де тұр. Минут тілі 12-де тұр. Демек, сағат 17:00. Жолға 30 минут уақыт кететін болғандықтан, минут тілін 30 минут кері айналдырамыз. Сонда уақыт 16 сағат 30 минут болды. Енді
Сауыншы 15 минут ерте келу үшін тағы 15 минутты шегереміз. Сонда 30 минуттан 15 минутты азайтқанда 15 минут болады. Сонымен 16 сағат 15 минут болды. Балалар, енді шешуіне назар аударайық. 17 сағаттан 30 минутты азайтқанда 16 сағат 30 минут болады. 16 сағат 30 минуттан 15 минут азайтқанда 16 сағат 15 минут болады. Жауабы? Сауыншы үйден 16 сағат 15 минутта шығу керек екен. Балалар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Көрсетілген өлшем бірліктерін өрнектеңдер. 1 егіз алғабынан барлығы 200 центнер. Екіншісінен 300 центнер. Және үшіншісінен 500 центнер астық жиналды. 3 егіз алқабынан неше центнер астық жиналды? Балалар, есепті түсінсек, сызба құрастырайық. 1-ші алқапта 200 центнер, 2-ші алқапта 300 центнер, 3-ші алқапта 500 центнер. 3 егіз алқабынан неше центнер астық жиналғанын табайық. Шешуі. 200 центнер қосылған 300 центнер, қосу 500 центнер. Мәні 1000 центнерге тең. Жауабы 3 егіз алқабынан 1000 центнер астық жиналды. Келесі тапсырмаға назар аударайық. 3 егіз алқабынан барлығы 1000 центнер астық жиналды. 1 егіз алқабынан 200 центнер, ал екіншісінен 300 центнер астық жиналды. 3-ші егіз алқабынан неше центнер астық жиналды? Есеп түсінікті болса, сызба құрастырып көрейік. 3 егіз алқабынан барлығы 1000 центнер астық жиналды. 1-ші егіз алқабынан 200 центнер, 2-ші егіз алқабынан 300 центнер астық жиналды. 3-ші егіз алқабынан неше центнер астық жиналғанын тауып көрейік. Шешуі. 1000 центнерден 200 центнер мен 300 центнердің қосындысын азайтқанда 500 центнер болады. Жауабы 3-ші егіз алқабынан 500 центнер астық жиналды. Сағат неше болды? Балалар, сағатты айтып көрейік. Өзіңді тексер. 10 сағат 00 минут күндізгі. 23 сағат 15 минут түнгі. 19 сағат 30 минут кешкі. 15 сағат 45 минут күндізгі. 6 сағат 45 минут таңертеңгі. 2 сағат 00 минут түнгі. Ал 12 сағат 30 минут күндізгі екен. Балалар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Мектептегі сабақ сағат 8-де басталып, сағат 12-де аяқталады. Бірінші сынып оқушылары мектепте бір күнде неше сағат оқиды? Тауып көрейік. Сағаттың көмегімен қанша сағат уақыт кеткенін табайық. Шешуі. 12 сағат азайту 8 сағат, мәні 4 сағатқа тең. Жауабы. Бір күнде 4 сағат оқиды екен. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта уақыттың өлшем бірліктерін қайталадыңдар. Шамалардың мәнін салыстыруды және олармен амалдар орындауды үйрендіңдер. Балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Сабақтың тақырыбы «Жер бедері» деген не бөлімі бойынша лепті сөйлем. Бүгінгі сабақта сендер дерек көздерден мәліметті табу жолын анықтайсыңдар. Берілген тақырып сұрақ бойынша мәліметті іріктейсіңдер.
сөйлем түрлерінің айтылу мақсатына сәйкес тыныс белгілерін қоясыңдар. Сөйлемдегі бір-бірмен байланысып тұрған сөздерді табасыңдар. Балалар, өткен сабақта сендер лепті сөйлем және лепті сөйлемнің тыныс белгісімен танысқан болатынсыңдар. Ендеше есімізге түсіріп өтейік. Адамның көңіл күйін, сезімін білдіретін сөйлемді лепті сөйлем деп атайды. Олар көтеріңкі дауыспен айтылады. Лепті сөйлемнен соң леп белгісі қойылады. Есімізге түсірсек, сабағымызды жалғастырайық. Мәтінді бірге оқимыз. Дүние деген не? Деп сұрады кішкентай шабақ. Дүние дегеніміз телекей теңіз су, деді үлкен балық. Дүние деген не? Деді ағайудың қонжығы. Оның енесі, дүние, деп біраз ойланды да, ол мұзды таулар, мұз алаңы, оның астындағы су, деді. Дүние деген не? Деп сұрады кішкентай бота. Дүние деген көп құм, аздаған саз, және аздаған шөп, тәтті тікен, деп жауап берді түйе. Алақай, дүние дегеннің не екенін енді білдім. Ал балалар, бұл туралы сендер не білесіңдер? Я, балалар, дүние дегеніміз әрбір тіршілік иесінің өзіне қолайлы ортасы екен. Енді мәтіндегі лепті сөйлемдерді және сұраулы сөйлемдерді ажыратыңдар. Сұраулы сөйлемдер. Дүние деген не? Ал, балалар, бұл туралы сендер не білесіңдер? Сұраулы сөйлемдер жауап алу мақсатында және соңында сұрау белгісі қойылады екен. Келесі, лепті сөйлемдерді оқиық. Дүние, деп біраз ойланды. Алақай, дүние дегеннің не екенін енді білдім. Лепті сөйлемдер көңіл күйді білдіред, сөйлемнің соңында леп белгісі қойылады екен. Жақсы, жалғастырайық. Суретке сәйкес өлең жолдарын оқып шығамыз. Аспан көкте жұлдыздар, жерде біздің ұл-қыздар. Ғарыш деген алыс пекен, ол да бізге таныс мекен. Су тірліктің өзегі ақса болар өзені. Орман табиғат дәулеті, аң мен құс әулеті. Ауа өмір нәріміз, тыныстайтын бәріміз. Жел соқса гүлдеп, кетер маңай дүрілдеп. Өлең жолдарын лепті сөйлемдерге айналдырыңдар. Қане ойланып көріңдер. Ойланып болсақ, құраған сөйлемдерімізді салыстырайық. Аспандағы жұлдыздар қандай әдемі? Екінші, ғарыш неткен алыс? Келесі сөйлеміміз, сылдырлап аққан судың кереметай. Орманның табиғаты қандай сұлу. Шіркін ауаның тазасын ай. Қатты соққан желдің қорқыныштысын ай. Мінекей балалар, біз лепті сөйлемдер жаздық. Лепті сөйлемдер көңіл күйді білдіреді екен. Және сөйлем соңында леп белгісі қойылады екен. Тамаша, сабағымызды жалғастырайық. Мақалдарды оқып, қатесіз көшіріп жазыңдар. Оқып шығайық. Жаңбыр жауса жер ырысы, батыр туса ел ырысы. Келесі мақалымыз. Жаңбырмен жер көгерер, батамен ел көгерер. Жазып болсақ, жаңбырдың қандай пайдасы бар? Ойланып көріңдер. Я, жаңбыр ауаны тазартады екен. Жаңбыр
егіннің мол өнім беруіне ықпалын тигізеді екен. Жақсы, сабағымызды жалғастырайық. Суретте жыл мезгілдерін байқап тұрған боларсыңдар. Әр жыл мезгіліне берілген мәтінмен таныс болыңдар. Көктем мезгілі адамға ерекше көңіл күй сыйлайды. Күн ұзарып, табиғат гүлдене бастайды. Құстар келіп, гүлдер бүршік жарады. Құстар мен аңдар ұйқыдан оянады. Келесі, жаз туралы мәтінмен таныс болыңдар. Жаз келіп, дала жасыл кілемге оранады. Балалар демалысқа шығып, ауылдағы ата әжелерінің үйіне барады. Күн ысып, балалар суға шомылады. Жидек теруге, тоғайға барады. Асыр салып ойнайды. Көбелек инеліктерді қуалайды. Тамаша, келесі. Күз туралы мәтін. Қыркүйек басталса, күз келеді. Күн қысқарып, түн ұзарады. Жаңбыр жиі жауады. Күннің жылуы сирейді. Балалар мектепке барады. Құстар жылы жаққа ұшып кетеді. Ағаш жапырақтары сарғайып, шөптер қурайды. Күн суытады, айнала сап-сары болады. Келесі мәтінмен таныс болайық. Әр маусымның өзіне тән ерекшелігі бар. Қыс мезгілі әппәк қарымен, қаһарлы мінезімен, сықырлаған аязымен ерекшеленеді. Ағаштар қар жамылады. Балалар күннің суығына қарамастан сырғанақ тебуге шығады. Шаңғы, коньки тебеді. Міне, балалар, сендер жылдың төрт мезгілі туралы мәтіндермен таныс болдыңдар. Ал енді өздеріңнің сүйікті жыл мезгілдерін туралы мәтін құрастырып жазыңдар. Ары қарай сабағымызды жалғастырайық. Шарларда жазылған сөздерден сөйлемдер құрап жазыңдар. Бірінші шардағы сөздерді оқып көрейік. Үрленген, қалықтай ұшты, шар аспанда. Келесі шардағы сөздер ұстап алды, оны қарға. Келесі шардағы сөздерді оқиық. Шарды, ағаштың, байлады, бұтағына ол. Қане, балалар, осы шарлардағы сөздерден мәтін құрастырып көріңдер. Ендеше, құрастырған мәтіндеріңді салыстырыңдар. Үрленген шар аспанда қалықтай ұшты. Оны қарға ұстап алды. Ол шарды ағаштың бұтағына байлады. Тамаша, балалар. Бүгін сендер көптеген тапсырма орындадыңдар. Лепті сөйлемнің қандай мақсатта айтылатындығын оның тыныс белгісімен таныстыңдар. Ендеше сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сендер сөйлемге айтылу мақсатына қарай сәйкес тыныс белгілерін дұрыс қоюды үйрендіңдер. Сөйлемдерді бір-бірімен дұрыс байланыстырдыңдар. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар. Здравствуйте, дорогие ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Тема нашего урока – «Прекрасен мир родной природы». Сегодня на уроке вы познакомитесь с удивительным миром природы нашей страны. Узнаете, что такое существительное, прилагательное,
Научитесь правильно использовать их в речи и на письме. Будете изменять их по числам. Давайте посмотрим видеоролик «Мир родной природы». Ребята, посмотрите внимательно на экран, рассмотрите картинки и прочитайте слова. Что видит Санат с дельтаплана? Лес, озеро, горы, море, степь, пустыня. Река. Давайте еще раз повторим, что видит Санат с дельтаплана. Это лес, это озеро, это горы, степь, пустыня, река. Повторите еще раз слова. Ребята, посмотрите внимательно на экран. Прочитайте предложение. Назовите знаки препинания. Какой из знаков препинания помогает лучше передать чувство восхищения природой? Прекрасен мир родной природы. Прекрасен мир родной природы. Прекрасен мир родной природы. Итак, первое предложение у нас какое, ребята? Правильно, восклицательное, стоит восклицательный знак. Второе предложение. Вопросительное, стоит вопросительный знак. Третье предложение, повествовательное, стоит точка. Итак, какое из этих предложений передает чувство восхищения? Правильно, это предложение, где стоит восклицательный знак. Прекрасен мир родной природы, восхищаемся мы. Молодцы. Посмотрите на экран, запомните. Имя существительное – часть речи, которая обозначает предмет и отвечает на вопросы «кто?», «что?». Бывает в единственном и множественном числе. Например, лес, степь, горы, мальчик, ученики. Что? Лес, степь, горы. Кто? Мальчик, ученики. Послушайте задание. Напишите правильно. Преобразуйте существительные единственного числа во множественное и наоборот. Цветок, пустыни, море, река, горы. Будьте внимательны. Что у вас получилось, ребята? Цветок, цветы, пустыни, пустыня, море, моря, река, реки, горы, гора. Молодцы! Вы отлично справились с заданием. Ребята, посмотрите внимательно на экран. Каких животных и птиц встретил мальчик? Прочитайте. Розовый фламинго, снежный барс, бурый медведь, красный волк, степной сайгак, горный баран. Молодцы! Почему они занесены в Красную книгу? Правильно, потому что эти животные и птицы на грани исчезновения. Знаете ли вы, что красный цвет – сигнал опасности? Он предупреждает людей, растения и животные в беде. Помогите им!
Итак, розовый фламинго, снежный барс, бурый медведь, красный волк, степной сайгак, горный баран. Это животные птицы, которые занесены в Красную книгу. Посмотрите внимательно на экран. Найдите в словосочетаниях имена существительные. Выпишите в тетрадь, на какой вопрос они отвечают. Итак, розовый фламинго, снежный барс, бурый медведь, красный волк, степной сайгак, горный баран. Что у вас получилось, ребят? Кто? Фламинго, барс, медведь, волк, сайгак, баран. Молодцы! Все существительные отвечают на вопрос «Кто?». Посмотрите, ребята, на экран. Запомните. Имя прилагательное, часть речи, которая обозначает признак предмета, отвечает на вопросы «Какой?», «Какая?», «Какое?», «Какие?» бывает в единственном и множественном числе. Например, фламинго какой? Розовый, единственное число. Волки какие? Красные, множественное число. Медведь какой? Бурый, единственное число. Попутешествуйте и узнайте, какие чудесные места парка Алтын-Эмель увидел Санат с высоты полета. Парк Алтын-Эмель находится в Алматинской области. Итак, что же увидел Санат? Поющая песчаная гора – Бархан, белые горы – Актау, розовые горы – Актау, красная гора – Катутау, маленький колючий Саксаул в пустыне. Посмотрите, какие замечательные места увидел Санат. Знаете ли вы, почему песчаную гору называют поющий бархан? Потому что в сухую погоду пески издают звук, похожий на мелодию звонкого органа. Орган – это музыкальный инструмент. Ребята, посмотрите внимательно на экран. Выпишите сначала прилагательные единственного числа, затем множественного. Будьте внимательны. Проверьте себя, ребята. Единственное число – поющее, песчаное, красное, маленький, колючий. Множественное число – розовые, белые. Молодцы! Вы отлично справились с заданием. Ребята, давайте повторим. Имя существительное – это часть речи, которая обозначает предмет, отвечает на вопросы «кто?», «что?», бывает в единственном и множественном числе. Например, лес, степь, горы, мальчик, ученики. Имя прилагательное – это часть речи, которая обозначает признак предмета и отвечает на вопросы «какой?», «какая?», «какое?», «какие?», бывает в единственном и множественном числе. Например, белые, розовые, красный, маленький. Посмотрите внимательно на экран. Давайте еще раз повторим название птиц и животных, занесенных в Красную книгу. Розовый фламинго, снежный барс, бурый медведь, красный волк, степной сайгак, горный баран. Молодцы, ребят! Сегодня на уроке вы отлично поработали. Вы узнали много интересного о нашей стране. Вы молодцы! А наш урок подошел к концу. Я прощаюсь с вами. До скорой встречи!